Созак ауданында 2024-2030 жылдар аралыгында куну 640 миллиард теңге болатын 38 инвестициялык жоба жүзөгө асат. Бул тууралуу аудан акимин Мухит Турусбеков Түркістан облысының акими Дархан Сатыбалдының төрағалығы менен өткен жиында өтті. Созак ауданы Түркістан облысында казба байлықтары бойынша көш басында тұр. Түрлі түсті металл, уран өндірісі қолға алынып, бір тараптандырылған. Облыс әкімі Дархан Сатыбалды әкімдер жиынында ауданның даму жоспарын толықтыру туралы тапсырма берді. Біз бұл айдан жүгіріп жүрміз ғой, жарайды инвестиция қамсан орналды, бірақ жердегі казба байлықтарымыздың бәрін ұмытып кетіп отырмыз. Олар өз бетімен қалып отыр. Бар ғой, мен газ бар, басқасы бар, фосфор бар екен, тағы басқа алтындар бар дедіңіздер. Бізде негізгі сол неміз, түпкі нәтижеміз бана жұмыс орындарын ашып, және салық базасын көтеру ғой. Ертеңгі біз өз өзіміз қамтамасыз ететін сондай аймаққа өту керекпіз. Созак ауданы бойынша 2024-2030 жылдарға жалпы құны 640 миллиард 757 миллион теңгеге 38 инвестициялық жобаны іске асыру жоспарланған. Ашылатын жұмыс орындар саны 2989 орын. Салықтық түсімдер 1 миллиард 987 миллион теңге болады деп болжанып отыр. Бұл жерде біз 3 саланы алып отырмыз. Өнеркәсіп, агроөнеркәсіп кешені, туризм саласы, одан басқа мына бөлшек сауда кәсіпкерлеріміз көптеген қазір ғимараттармен толығып жаңадан жұмыс орындарын ашып жатыр. 15 жоба іске асырылады 24-25 30-шы жылдарға дейін. Іске асырылатын инвестициялық жобалардың нәтижесінде жалпы өңірлік өнім көлемін жыл сайын 6,8% өсіру арқылы 6 жылда 1,5 есеге арттыру көзделген. Оның ішінде өнеркәсіп саласы бойынша 2030 жылға дейін жыл сайын 6,5% өсім беріп 1,5 есеге арттыру. Ауыл шаруашылығы саласы бойынша жыл сайынғы өсімді 12,5%, яғни 2 есеге арттыру жоспарланып отыр. Нұрлан Пайызов, Алмаз Данабекұлы, жаңалықтар. Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалы Кентау қаласындағы жылу орталығына барып, жөндеу және құрылыс жұмыстарын бақылады. Қала әкімі жауапты басқарма өкілдері мен мердігер компания басшыларының есептерін тыңдады. Қазір мұнда барлығы 216 адам 2 ауысымды тоқтаусыз жұмыс істеп келеді. Жылу орталығында 1956 жылдан бері күрделі жөндеу жүргізілмеген, 85% тозған, сондықтан биыл 6 қазандықты қайта құру жұмыстары жүріп жатыр. Қазіргі таңда 4 қазандықтың жұмыстары аяқталды. Қалған 2 қазандықтың құрылыс монтаж кестеге сәйкес жүріп жатыр. Бүгінде жылыту маусымына 6-ауы дайын, 4 қазандық қайта құрудан өтсе, 2-еуі ағымдағы жөндеуден өтті. Кентау қаласын тұрақты жылумен қамтамасыз ету үшін 3 қазандық жеткілікті. Қазір орталықтың қоймасында 13-7 мың тонна көмір бар, одан бөлек 44 мың тонна көмір тасымалдауға келісім шарт түзілген. Кентау қаласындағы 6-6 шақырым магистральды жылу желілері қайта жаңартылды. 14,5 шақырым жылу желілерін реконструкциялау бойынша жоба әзірленіп, бюджеттік өтінім министрлікке ұсынылды.